Армысыздар, құрметті де қадірменді қауым. Семей қаласының мәдени өмірі жайлы бейне дәрістің қорытынды 3-ші бөлімін назарларыңызға ұсынамыз. Шежірелі шаһарымыздың мәдени өмірінде маңызды орынға ие өнер ошақтарының бірі қалалық мәдениет сарайы. Бұл мекеменің құрылған уақыты 1951 жыл. Негізі қаланған кезден бүгінге дейін мұнда елімізге Қала берді өңірімізге танымал, шығармашылығы арқылы есімдері жұрт жадында мәңгі өшпестей болып сақталған талант иелері еңбек еткен. Құрылған сәтінен бастап осында қызмет жасаған қайраткерлердің төккен терінің арқасында қалалық мәдениет сарайы өзіне тән дәстүрі қалыптасып, дара жолмен келе жатқан өнер шаңырағына айналып отыр. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін жұмысының бағыт-бағдары бедері айқындала түсті. Bir sözben aytqanda bugünde bul mekeme qala turgundarı demalıs waqtın qızıqtı da mazmunlı etip ötkizetin yer bolıp qana qoymay ulttıq sipattağı önegesi mol sahna önerin öskeleng urpaq ökülderining boyına singirude zor rol atqarıp keledi. Jastarındardın örsin kengeytip qalın jurtçılıqqa tanıtu jolında mekeme ujumı tarafından jüzege asırılatın şaralar men qatar turaqtı törde uyumdastırılatın san türlü bağıttağı bayqaularda соның бір айғағы деуге толық негіз бар. Бүгінгі таңда қалалық мәдениет сарайында 40-тан астам көркем өнерпаздар үйірмелері мен спорттық секциялар, әуесқой бірлестіктер жұмыс істейді. Сонымен бірге халықтық атағы бар 22 ұжым еңбек етеді. Арасында ән-би ансамбльдері, фольклорлық этнографиялық ансамбльдер, ұлт аспаптар ансамбльдері, хорлар бар. Олардың ішінде белгілі композитор, күйші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Рахымбек Ноғайбаев негізін қалаған Семейтау фольклорлық ансамблі мен Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Дәмеш Омарбаева жетекшілік ететін елімізге аттары мәлім айтыскерлерді баптап шығарған ақындар ұстаханасы деуге әбден лайық халықтық ақындар орталығын ерекше атап өтуге болады. Аталған шығармашылық ұжымдар қаламызда ұйымдастырылатын әртүрлі ауқымдағы шараларға қатысады. Семей қаласында музыка өнерін халық арасында кеңінен насихаттау жолында жұмыс атқарып келе жатқан іргелі мекемелердің бірі Әміре Қашаубаев атындағы мемлекеттік филармония. Мәдениет ордасының тарихы 1945 жылы республикалық Жамбыл атындағы филармониясының құрамындағы концерттік эстрадалық бюро ашылған сәттен басталады. 1965 жылы соның негізінде Семей мемлекеттік филармониясы құрылды. 4 жыл өткеннен кейін, яғни 1969 жылы филармонияға Әміре Қашаубаевтың аты берілді. Биыл қазан айында құрылғанына 75 жыл толғалы отырған мекеменің жеткен жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Филармонияның құрамындағы шығармашылық ұжымдар мен онда еңбек ететін өнерпаздар Франция, Германия, Испания, Италия, Мажарстан, Украина, Қытай, Түркия, Моңғолия, Өзбекстан, Қырғызстан тағы басқа алыс жақын шетелдерде таланттарын паш етіп, қошеметке бөленді. Мекеме тарихындағы елеулі де ерекше шаралардың бірі 1992 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне бір жыл толуына орай дүние жүзіне аты белгілі Чайковский атындағы концерт залында берген мерекелік концерті. Ал 2006 жылы филармония құрамындағы Бибігүл Қазақ халық аспаптар оркестрі елордамыз Астана қаласында ұйымдастырылған халықаралық Сарыарқа фестивалінде жоғары дәрежеде өнер көрсетіп, көрермендердің ыстық ықыласына кенелді. Филармонияда қазақ музыка өнерінің ақтаңгерлері қызмет еткенін тілге тиек ете кеткен артық болмас. Атап айтқанда, Қазақстанның халық әртісі Мәдениет Ешекеев, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Болат Сыбанов пен Дауыл Хайруллин, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері дирижер профессор Мырзағали Айдаболов, мәдениет қайраткерлері Келденбай Өлмесеков пен Роза Байдалина сияқты дарын иелері жұмыс істеді. Өз заманында әрқайсысы филармонияны өркендетіп, жаңа белестерге бастаған директорлардың қатарында Мәулен Масалимов, Мархаба Керімқұлова,
Сағим Екішевтей тұлғалар бар. Облыстық Әміре Қашабаев атындағы филармониясы қалалық мәдениет сарайының ғимаратында орналасқан. Семей қаласында өскелең ұрпақ өкілдерін өнер мен ғылымға, спортқа баулитын балалар мен жастар шығармашылық сарайы жұмыс істеп келеді. Аталмыш мекеме 1992 жылы ашылған еді. Қазіргі таңда балалар мен жасөспірімдер, жастар бұл жерде өздерінің сүйіктісімен айналысу мүмкіндігіне ие. Ол үшін мекемеде арнайы үйірмелер, секциялар, клубтар және студиялар жұмыс істейді. Білікті педагогтар тәрбиеленушілердің талантын ұштай түсу жолындағы еңбектерінде үздік әдістемелерді қолданады. Олардан тәлім алатын балалар бейнелеу өнерімен, бимен, спортпен, туристік көп сайыспен шұғылданып, техникалық шығармашылықпен айналысып, қабілеттерін шыңдайды. Мекеме ұжымы көптеген халықаралық, республикалық, облыстық деңгейдегі шығармашылық сайыстарда жеңімпаз атанып, жүлделі орындарға ие болды. Семейдің мәдени өміріне арналған 3 бөлімнен құралған бейне дәрісті қорытындылай келе, өңіріміздің өнері мен мәдениеті тақырыбы Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейінің экспозициясында қамтылғанын айта кетуді жөн санаймын. Музейіміздің ең үлкен залы Тәуелсіздік залында орналасқан арнайы тұрақты экспозицияда киелі Семей топырағынан нәр алған әйгілі өнер саңлақтары мен мәдениет қайраткерлерінің фотосуреттері, жеке заттары, сахналық киімдері, олар жайлы кітаптар мен бейне және аудио материалдар ұсынылуда. Барлығы музейіміздің аса құнды жәдігерлері. Спорт пен білім салаларына қатысты құнды заттарды да осы экспозициядан тамашалап, аталмыш салалар туралы мәліметтерді білуге болады. Осымен құрметті де қадірменді қауым, Семейдің мәдени өмірі тақырыбына арналған бейне дәріс тамамдалды. Сіздерге бейне дәрісті әзірлеп ұсынған Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейінің жоғары дәрежелі маманы Құсайынов Мирас Самалбекұлы. Назарларыңызға рахмет.